Орал қаласында даму қорының аймақтық филиалы жанынан кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы ашылды. Салтанатты шараға Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Серік Шапкенов, даму қоры басқарма төрайымының орынбасары Ернар Нұрғалиев, сонымен қатар қаладағы бизнес қоғамдастық, банктердің өкілдері және кәсіпкерлер қатысты. Толығырақ тілші бейне материалында. Батыс Қазақстан облысында ашылған кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы 15-ші орталық. Дәл осындай Алматы, Шымкент, Павлодар, Тараз, тағы да басқа қалаларында ашылып, жергілікті тұрғындарға өз қызметтерін ұсынуда. Осы уақыт аралығында барлық орталықтардың қызметіне кәсіпкерлер тарапынан сұраныстың мол екендігі байқалады. В этом году мы очень хорошо. Даму орталығында өлкеміздің барлық кәсіпкерлеріне көмек беріп, қолдау көрсету үшін ашылған. Шағын және орта бизнесті ашқысы келетін қала тұрғындарына кеңес беріліп, олардың құжаттарын дайындауға көмек көрсетіледі. Сонымен қатар дәл осы жерде бизнесті жүргізу негіздері бойынша оқыту курстары да өткізіледі. Бұл ретте назарда жастар кәсіпкерлігі мен стартап жобалар болмақ. Бір сөзбен айтқанда кәсіпкерлеріміз бұл орталықтан кешенді түрде қолдау алады. Сондай-ақ бүгінгі ашылу салтанатты барысында мүмкіндігі шектеулі кәсіпкерлерге олардың кәсіпкерлерін дамыту мақсатында оларға сый-сияпаттар берілді. Бүгін жаңа жылдың қарсаңында фонд дамудың жаңағы ашылу салтанатына байланысты бүгін маған үш машина беріп жатыр. Осыдан 5 ай бұрын осы фонд дамуға келіп, мен өзімнің өтінішімді жасаған едім. Енді мінекей бүгін жаңа жылдың алдында қуаныштымын. Көп-көп рахмет. Сонымен бірге моно қалалар деңгейінде де кәсіпкерлерді қолдау орталықтары жұмыс істей бастады. Бүгінгі таңда Ақсай қаласының тұрғындары 450-ге тарта кеңес алды деген ақпарат бар. Саид Басарай, Болат Шақпар, Александр Грабарев, ТТК 42 телеарнасы.